Ассалаумағалейкум ағайын. Қазақтар неге қарызға белшесінен батып жатыр? Бүгін осы тақырыпты тарқатамыз. Бұл тек ақша мәселесі емес, бұл қоғамның терең дерті. Қазір көпшіліктің табысы күнделікті өмір сүруге ғана жетеді. Ай сайынғы жалақы, коммуналка, азық-түлік, баланың оқу ақысы деген секілді шығындарға жұмсалады. Үй алу, көлік міну түгілі той жасауға ақша жинау қиын. Сондықтан халық амалсыз кредитке жүгінеді. Ертең төлеймін ғой деген үмітпен несие алады. Бір-бірінен қалмай бәрі жақсы өмір сүргісі келеді. Көршісінде жаңа көлік болса, менде де болсын дейді. Кредитке телефон алады, той жасайды, шетелге шығады. Нәтижесінде табысына қарамай, көрпесінде қарап көсілмей ұмтылады. Бұл кредитке белшеден батудың тағы бір себебі. Көп адам қаржыны дұрыс жоспарламайды. Кредиттің пайызы не екенін, айыппұлдары қалай есептелетінін түсінбейді. Банк өз пайдасын ойлайды. Ал сен өзіңді ойламасаң, сені кім ойлайды? Халық қаржылық сауатсыздықтан ұтылып отыр. Бұл мәселені мемлекет емес, әр адам өзі шешуі керек. Қазақ неге кредитке батты? Себебі табысы аз, мақтангершілік көп, қаржылық сауаты төмен. Егер осы үш мәселені әрқайсымыз түсініп жұмыс істесек, кредиттен құтылуымыз әбден мүмкін. Ал қазақ неге кредитке батты деген сұраққа өз жауабыңды пікірге міндетті түрде жаза кет. Арнаға тіркеліп, лайк басуды да ұмытпа.